көрініс болды дәл қазір біздің ортамызда. Сәулет Қырғызбек қызы дәл қазір бізде қонақта. Мархабат төрлетіңіз. Не деген қазақи үлгідегі әдемі көйлек. Енді мен жаңа көріністеріңізді қарап отырып, менің білуімше ұзатылып бара жатқан қыз балаға сәукелесін негізі анасы кигізу қажет. Бұл жақта көріністе сіздер сәукелесін кигізіп, қыздың жаңағы сыңсуын өздеріңіз айтып шықтыңыздар. Бұл қалай, әлде бұл жаңа дәстүріміз бе? Жаңа дәстүр бұл. Сәлеметсіздер ме, қайырлы таң. Қазағымыздың дәстүрі бойынша, иә, жалпы біз қазақ халқы салт дәстүрге, ырымға, жөн жоралғыға бай халықпыз. Жалпы қазақ халқы бас киімге сондай бір қатты көңіл бөлген екен. Солардың ішіндегі ең қадірлісі, ең қастерлісі деп міне сәукелені қадірлеген. Жалпы енді бүгінде қойылым болғаннан кейін біз сәукелені қызға өзіміз кигіздік. Десе де, жалпы өзіміз міне той саласында жүргеннен кейін сәукелені қазіргі кезде аналары кигізеді. Бұрынғы заманға сүйенсек, сәукелені мен білуімше жеңгелер кигізген деп жатады. Ал міне қазір осы қойылым болғаннан кейін өздеріңіз кигізуге тура келді. Өзіміз кигізуімізге тура келді. Ал жалпы тойда жаңа қызмет өзіміз қызметіміз кезінде сәукелені анасы кигізеді. Оны жақсы бір ырымдарға сай етіп барған жерде бақытты болсын деп, баға ашылсын деп сәукелені сондай ырыммен анасы шын жүрегімен кигізеді. Енді көбінесе қыз бала өзі сыңсу айтып шығуға жетеді. Сыңсуды жалпы иә, ұзатылып бара жатқан қыз ол ел жұртымен қоштасып дәстүріміз бойынша сыңсуды кезінде ұзатылып бара жатқан қыздың өзі айтатын еді. Қазір енді біз заманауи түрде қойылыммен енді әрбір қыз әдемі болып ұзатылғысы келеді, сондықтан да осындай қызметтерге сүйенеді, шоу-балеттерге немесе әншілеріміздің көмегімен осылай әдемі қойылым болсын дегенді көрініспен шығарып. Енді сәулет шоу-балет ұжымы көбінде қандай дәстүрлерді ұстанасыздар? Біз жалпы өзіміздің стиліміз дейді ғой, жалпы тек қана қазақ дәстүрлері бізде. Қыз ұзату, үйлену тойда жастарды көрініспен дәстүрімізді дәріптеп алып шығу, тұсаукесер рәсімі, сүндет той, жалпы соның барлығын қазағымызда қандай осы әйгілі тойларымыз бар, соның барлығын дәстүрімізді дәріптеп жүрген шоу-балетпіз біз шын негізінде. Сол. Рахмет, Сәуле ханым. Көп-көп рахмет келгеніңізге, алтын уақыттарыңызды бөліп, мұнда үлкен қойылым қойылып жатырсыздар. Өте қуаныштымыз. Сіздерге тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Тойларыңыз көп болсын, ұзатулар көп болсын. Енді бізде уақыт шектеулі, өздеріңіз білесіздер. Ендеше құрметті көрермендер, дәл қазір бізде бейнематериал. Арнамыздан алыстамаңыздар.